Павлодар қаласының әкімдігі айналдырған екі отбасын апатты үйден көшір алмай әлектіпті. Жаңа үй салынып біткенше олардың баспана жалдап тұруларына қаржы да сұнған. Бірақ пәтер қожайындары бұған көнбей, құлағалы тұрған үйден неге шыққысы келмейді? Айол Мұрахымжанова сұрап көрді. Павлодар қаласында дәл осылай 10 үй сүріліп, 80 отбасыға пәтер жалдау үшін мемлекет есебінен қаржы берілді. Бірақ қамыстан тоқылып, саз балшықпен сыланған апатты үйлерден жұрт көшкенімен екі отбасы қалып қойды. Соның бірі Елена Палтарак. Оның қазіргі тұратын пәтері жылу мен су телефон байланысынан ажыратылған. Көршілері түгел кетті. Ескі үйдің есік терезелеріне дейін бұзылып қаңырап тұр. Сонда да көшер емес. Дают всего 50 тысяч. Бар болғаны 50 мың теңге береді. Оған мен қаладан үй жалдай алмайым. Ондай баға жоқ. Бұл үйлердің орнына мемлекеттік бағдарлама бойынша үй салады ғой. Оның құрылысы аяқталғанша 2 жыл күтесіңдер дейді. Демек бізді лайықты баспанамен қамтуға тиіс. Ал 50 мыңға мен жөн түзу пәтер жалдай алмайым. Ескілерін бұзып орнына кезең-кезеңмен жаңа үй салу қаланың бас жобасына кіргізілген. Мәселен, қала әкімдігінің ақпаратынша, әбден қаусап құлай бастаған үйлерінен ертерек көшіп кеткен 108 отбасына биыл жаңа үйден пәтер берілді. Ал апатты үйден көшуге үзілді кесілді қарсылық танытқан Вера Белая жуық арада жаңа баспанаға көшетініне сенбейді. Наркоман или кто? Бұл үйге есірткі шеккен жастар, үй-күйі жоқ қаңғыбастар бәрі келеді. Қорқынышты. Бірақ көшпеймін. Себебі жаңадан салып бізге береміз деген үйдің қашан дайын болатынын әкімшілік нақты айтпайды. Не съедим? Бұл екі отбасы көшпейінше жаңа үйдің құрылысы басталмайды. Әкімдік болса, біз тұрғындарға барлық жағдай жасап отырмыз дейді. Павлодар қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі риэлтор компаниялармен келісімшарт жасасқан. Сол риэлтор компаниялары аталмыш жаңағы 50 мың теңге сомасында қаражатқа тұрғындарға тұрғын үй табуға көмектеседі. Облыс орталығында 50 мың теңгеге баспана табуға болады ма? Мемлекеттік қызметкерлердің сөзінше бар көрінеді. Айол Мұрахымжанова, Ерлан Омашев, Ертіс, Ақпарат.